Баршаңызға сәлем, достар! С витамині – адам ағзасындағы зат алмасу процестерінде маңызды рөл атқаратын витамин. Егер аталмыш витамин жетіспесе, ағзамызда әртүрлі өзгерістер орын алады. Назарларыңызға С витамині жетіспеуінің 10 белгісін ұсынамыз. Каналымыздағы пайдалы ақпараттарды жіберіп алмау үшін каналға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Бірінші белгісі – әлсіздік пен тез шаршау. Екінші – иммунитеттің төмен болуы. Тісіңіз босап түсіп, қызыл иегіңіз қанаса және жиі ісінетін болса, сізде С витаминінің жетіспеушілігі бар деген сөз. Теріңіздің өте құрғақ болуы, сүйектің жиі сынғыштығы, терінің қанталап көгеруі, бұлшықет және буындардың ауыруы, жаралардың қиын жазылуы, шаштардың ұштанып кетуі, салмақтың аз болуы. Достар, аталған белгілердің бірнешеуі кездесетін болса, сізде С витаминінің жетіспеушілігі болуы мүмкін. Дегенмен кез келген дәруменді қабылдамас бұрын дәрігермен ақылдасқаныңыз жөн.